Сәлеметсіздер ме, құрметті 5-ші сынып оқушылары? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Здравствуйте, уважаемые ученики 5 А класса. Это урок казахского языка. Тема сегодняшнего урока – Аңыз патшайым. Легендарная царица. Сабағымыздың тақырыбы – Аңыз патшайым. Давайте познакомимся с новыми словами. Жаңа сөздермен таныс болайық. Көпір жаушы, шегіну, тұтқындау, шайқас. Көпір – мост, жаушы – гонец, шегіну – отступать, тұтқындау – взять в плен, шайқас – битва. 86-шы бет, 3-ші тапсырма. Мәтінді тыңда, оқы. Сақ даласын жаулап алуға келген парсылардың әр қадамын біліп отырған Тұмар, олардың дариядан өту үшін көпір салғалы жатқанын естиді. Ол кирге арнайы жаушы жіберіп, Мадилардың патшасы ниетінен қайт. Өз патшалығыңа бар да билігіңді жүргізе бер. Бізді күндеме. Бәрібір соғыспай қоймаймын десең, көпір салып, уақыт өткізіп әуре болма. Дарияның бер жақ бетіне шығып соғысамын десең, біз 3 күншілік жерге шегініп жол ашайық. Дарияның ар жағында соғысамын десең, 3 күншілік жерге шегін. Қалауыңа қарай өзің шеш, дейді. Кир патша Тұмарды соғысуға шақырады. Массагеттер уәделерінде тұрып 3 күншілік жерге шегінеді. Олар кеткеннен кейін Кир бүкіл әскерін дарияның арғы бетіне өткізеді. Массагеттердің шабуылдаушы тобын алдап, қолға түсіріп, түгел өлтіреді. Осы шабуылшы топтың басшысы Тұмардың ұлы Спаргапис тұтқындайды. Сүйікті ұлы мен жауынгерлері туралы хабар алған Тұмар Кирге жаушы жіберіп, оған өзінің соңғы сөзін жеткізеді. Қанқұмар Кир, сен менің ұлымды ашық шайқаста қару құдіретімен жеңген жоқсың. Шарап ішкізіп алдап, тұтқын еттің. Енді менің ақылымды тыңда, ұлымды өзіме қайтарып бер де, есен сауыңда жөніңді тап. Өйтпесең, Тәңірі атымен ант етейін, адам қанын сусының қанғаныңша ішкіземін. Кир өзінің шайқасатынын айтып, Тұмардың жаушысын кері қайтарады. Осы кезде тұтқынға түскен Тұмардың ұлы намысқа шыдай алмай, өзін-өзі өлтіреді. Бұл хабар Тұмарға жетеді. Келесі күні екі жақтың арасында бұдан бұрын соңды көз көріп құлақ естімеген сұрапыл қырғын соғыс басталады. Ақырында массагеттер парсылардың әскерін түгел дерлік жояды. Кирдің өзі де жауынгерлерімен бірге айқас алаңында қаза табады. Аңыз бойынша шайқас аяқталған соң, Тұмар сарбаздарына Кир патшаның денесін таптыртып, алып, басын кестіріп, қан толтырылған миске салады да, қанға құмар едің, сусының қанғаныңша іш, деп месті парсы еліне беріп жібереді екен. Балтабай Адамбаев. 2000 лет назад бескрайние просторы нынешнего Казахстана населяли саки, народ могучий и бесстрашный, скифы. Саки – это скифы. Рассказы о том, кто такие саки, распространялись по всем землям. Образ сакского воина, мужчины или женщины, отразился в мифологии. Легендарными стали 2 сакские царицы – Томирис и Зарина. И сегодня мы прочитали рассказ Балтабая Адамбаева о том, как царица скифов или саков Томирис победила медийского царя Кира II Великолепного. Кир был знаменитым и могучим правителем Мидии. Мидия в те времена завоевала много-много стран, и вот теперь Кир II Великолепный хотел завоевать те земли, которые принадлежали Томирис. А Томирис была царицей скифов, и Скифия – та страна, которая находилась на территории современного Казахстана. Для того, чтобы попасть в их страну или в их государство, нужно было пройти через реку Сырдарья. В те времена Сырдарья была буйной, большой рекой. Для того, чтобы Кир провел свое войско, Киру нужно было построить огромный мост. И вот тогда Томирис
отправила к нему гонца, Киру гонца, с посланием. «О, Кир, ты царь Мидии, зачем тебе воевать с нами? Возвращайся в свое царство и правь там, а нас не трогай, оставь нас в покое. Но если же ты все-таки собираешься воевать, то тебе незачем строить этот мост. Мы можем сами перейти через реку и воевать на той стороне реки. Но если же ты все-таки хочешь перейти эту реку и воевать на нашей стороне, то мы можем отступить и дать тебе возможность перейти». Кир отвечает, чтобы Томирис приняла его свадебное предложение. Если они поженятся, Томирис и Кир, то их государства объединят, и тогда не будет никакой войны. Если же она не согласна, тогда Кир в любом случае войной завоюет все эти земли, завоюет народ Томирис и ее саму возьмет в плен. Кир построил все-таки мост через реку Сырдарью, перевел все свое войско. Скифы, какие договаривались, отошли подальше, освободили пространство, и у них произошла первая битва. Обманным путем Кир уничтожил полностью один отряд войска в Томирис, где был предводителем ее сын. Взял всех остальных воинов убил, а Спаргатиса взял в плен. Об этом узнала Томирис и послала еще одного гонца. Сказала: «Кир, одумайся, это мое последнее предупреждение. Отдай моего сына. Ты его победил нечестно, не в честной схватке, не в открытом бою. Ты взял его хитрость, ты его напоил, ты действовал ночью. Отдай моего сына и уходи, правь своим царством. А если же нет, то я от тебя, кровожадного, напою кровью». Но Кир не согласился, а Спаргатис, когда узнал, что он находится в плену у врага, не смог это стерпеть и покончил жизнь самоубийством. В решающей битве Томирис побеждает в пух и прах войско Кира II Великолепного. Всех до единого воинов, солдатов Кира убивают, и самого Кира убивают в том числе. После битвы находят его тело, отрубают ему голову, и голову приносят к царице Томирис. Томирис опускает голову Кира в сосуд с человеческой кровью и говорит: «Ты был такой кровожадный, ты был такой ненасытный до крови, вот теперь пей ее, теперь ты напьешься человеческой крови». И вот таким вот образом осталась в истории эта легендарная царица скифов, или по-другому саков, Томирис, которая правила своим государством, которая была прекрасна и умом, и телом, которая была воинственна, и о которой слагали легенды. Ей посвящают фильмы, картины, музыку. Ее именем даже был назван один из астероидов. И вот вы видите картину, которую написали в 1672 году, называется «Царица Томирис» Маттия Претти. Древние историки, греческие, античные, в своих трудах не раз упоминали историю Томирис и Кира и описывали ее как женщину-воина, как сильную личность, которая смогла сохранить свое государство для потомков. 87-ші бетті ашып, 4-ші тапсырманы қараймыз. Мәтіндегі қою әріппен жазылған сөздердің аудармасын сөздіктен қарап дәптерлеріңе жаз. 87-я страница, 4-е задание. В тексте, который мы прослушали и прочитали, есть слова, выделенные жирным шрифтом. Например, көпір, жаушы, күндеме, шегініп, тұтқындайды, көз көріп құлағы естімеген, айқас сарбаздарына. Вот эти слова нужно записать в тетрадь. Перевод данных слов посмотреть в словаре. Если у вас нет словаря, воспользоваться Google переводчиком. На этом наш сегодняшний урок подошел к концу. До
До свидания, ребята. Сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар.